Отандық бұқаралық ақпарат құралдарының бәсеге қабілеттілігін артыру бойынша мақсатты жұмыстар атқарылды деп бастаған есебінде министр тек қазақстандық көркем және деректі фильмдер көрсететін ел арна телеарнасын ашылуын қазақ контентінің тынысының ашылуымен байланыстырды. Тек қана 2017 жылы мемлекеттік тапсырыс аясында 40 сериал түсірілген. Бұл 2016 жылмен салыстырғанда екі есеге ұлғайған көрсеткіш. Кейбір телехикаяларымызды көрші мемлекеттерден сұраныста болған десті. Барлық қазақстандық телеарналарда онлайн режимде көруге мүмкіндік беретін ғалам ТВ жобасы жаңартылған. Бұлдан бастап аймақтағы аналогтық хабар таратуды кезең-кезеңмен тоқтатылатынын айтты. 2018 жылдың соңына дейін Маңғыстау, Жамбыл, оңтүстік Қазақстан облыстары толық цифрлық теле және радио хабарлар таратуға көшеді. Еліміздің өзге де аймақтары цифрлық хабар таратуға 20 жылдың соңына дейін ауысады. Сонымен қатар, Отау ТВ отандық спутниктік операторын дамыту мақсатында жаңа Отау Плюс ақылы пакеттің іске қосуды жоспарлап отырмыз. Оның құрамында шетелдік түрлі жанрдағы белгілі 14 телеарна болады. Отау Плюс тамашалағасы келетін абонент айына 500 теңге төлейді. Өткен жылы ақпарат және коммуникациялар бағытындағы заңға өзгерістер енгізілген. Атап айтқанда, әрбір мемлекеттік органдарда арнайы бұқаралық ақпарат құралдарымен жұмыс жасайтын өкілдің бекітілуі қажет. Ондағы мақсат мемлекеттік мекеме мен журналистер арасындағы байланысты нығайту. Мысалы, зорлық көрген немесе басқа да құқық бұзушылықтардан зардап шеккен балаларды қорғау мақсатында олардың бет-жүзін және балаға қатысты ақпараттарды жариялауға тыйым салынды. Көпшілік шоғырланған жерлерде мемлекеттік органдар мен ұйымдар тек қана отандық телеарналарды көрсету қажеттілігін туралы міндеттеме белгіленді. Белгілі бір төтенше жағдайда өкілетті орган 3 сағат ішінде сол жағдай туралы жан-жақты ақпарат беретін хабарлама жариялауы қажет. Ашық деректер порталы жылдам ақпаратпен қамтыса, ашық диалог алаңы мемлекеттік мекеме мен тұрғындар арасындағы байланыс тартыруға сеп болған. Электронды еңбек нарығының көмегімен 25 мың азамат жұмыспен қамтылған. Тағы бір жаңашылдық келер жылдан бастап тіркелмеген телефондарға ұялы байланыстың қосылмайтына. Рабиға Бақытжанқызы, Нұрдәулет Ибраев, Нар-Ньюс.